Өзге де жаңалықтарға. Ақшын корпорациясын 25 жылдығына 25 қайырымды іс. Корпорация басшылығы кәсіпкерлермен бірлесіп, қалалықтарға көрсетілетін қызмет сапасын артыруды қолға алды. Шара аясында қайта жаңғыру жұмыстары жүргізіліп, Пролетарская мен Шугаева көшелерінде жаңа сауда павильондары ашылды. Ақшын корпорациясы 25 жылдық мерейтойын атап өтуде. Шағын сауда орны ширек ғасыр ішінде үлкен корпорацияға айналды. Бүгінде бұл қаламызда заманауи сауда орталығы бар, бизнесі жолға қойылған ең ірі компаниялардың бірі. 25 жылдыққа орай корпорацияда 25 қайырымды іс шарасы қолға алынды. Оның аясында Пролетарская мен Шугаев көшелерінің қиылысындағы сауда орындары жаңартылды. Мен енді осында тұрған адамдарды, олар қандай жағдайда тұрғанын көре тұрып, біз ойладық, енді жеңіл конструкция болса да, халыққа кішкене жағдай жасау керек қой. Сол себебімен біз осы павильонды бүгін ұсынып отырмыз. Сіздермен бірге, көпшілігімен бізге, жас кезімізбен бірге келіп осында оқысып, өсіп жетіп, бала шағаларын өсіріп жетіп, енді немере шөберелерін асырып жатыр. Кейбіреулер осы жерден зейнеткерлікке кетіп жатыр. Марина Свирина кәсіпкерлік қызметін 20 жылдан аса уақыт бұрын Ақшын корпорациясында бастаған. Мұнда жұмыс істеуге барлық жағдай жасалған дейді ол. Хотелось улучшение, чтобы в тепле стоять. Сауда орны жайлы, жылы болғаны жақсы ғой. Тұтынушыларға да әдемі жағдай жасалған сауда орнына келіп, талапқа сай қызмет көрсетілгені ұнайды. Мұнда жарық тартылып, өрт қауіпсіздігі қарастырылған. Ал үшін өзіміз қалауымша жасадық. Атап өтерлігі корпорацияда құрамына кәсіпкерлер енген қоғамдық кеңес құрылған. Сауда орындарының құрылысы алдын ала кеңес мүшелерімен келісілген. Жоғары сапамен жасалған жұмыстар дер кезінде аяқталған. Мұнда ең үздік өндірушілердің құрылыс материалдары қолданылған. Қайта жаңарту жұмыстарына корпорация 100 миллион теңгеден аса қаражат жұмсаған. Арсқұмадвасова, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.